Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен Аяулым Тілжігіт және әркесім Бұлбұл Қалнырқызы. Қазір көретіндеріңіз. Ақтауда кәріз құдығынан шала туған нәрестенің денесі табылды. Шақалаққа қиянат жасаған кім? Жантүршігерлік жол апаты. Құлжа тас жолы бойында екі жеңіл көлік соғысып, үш адам қаза тапты. Малышкин суды бізде ішеміз. Шамалған ауылының тұрғындары ауыз судан бөлек жылумен жолға да жарымай отыр. Әкімдік айтқан әңгімеден шаршадық деген тұрғындардың сөзін мен Мадина Оқас тыңдап қайттым. Алматыдағы қарғалы су станциясының жұмысы қашан аяқталмақ? Наурызбай ауданының тұрғындары қашан ауыз сумен қамтамасыз етілмек? Бұл туралы мен Оразай Нұртай сәлден кейін айтам. Алматыда экономикалық бағытта білім беретін Нархоз университеті жаңарды. Салтанатты ашылу рәсіміне қала әкімі Ерболат Досаев арнайы келді. Түрленген білім ордасы несімен ерекшеленеді? Толығырақ мен Наскен Еркін сәлден кейін айтып берем. Ақтауда кәріз құдығынан шала туған нәрестенің денесі табылды. Шақалақтың мәйіті жатқанын көрген куәгерлер полицияға хабарласқан. Алдын ала мәлімет бойынша нәресте шамамен 20 апталық. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып, сот медициналық сараптама тағайындалды. 2022 жыл 9 маусым күні сағат 11:51 шамасында 102 кезекші пультіне 32 шағын ауданда кәріз құдығынан сәби ұрғының табылған туралы шақырту түсті. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 001 бабы, яғни адамның қайтыс болуы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Ал Құлжа тас жолы бойында болған жол апатынан 3 адам қаза тапты. Шығыс бағытта келе жатқан жеңіл көлік рөлге ие бола алмай, қарсы жолаққа шығып кеткен. Кесірінен Мерседес маркалы автомобильге барып соғысқан. Апат салдары ауыр. Көліктердің түгі қалмай қирап қалған. Екі көліктің 26 және 19 жастағы жүргізушілері, 44 жастағы бір жолаушы оқиға орнында тіл тартпай кетті. Қайғылы оқиғада кімнің жол ережесін бұзғаны белгісіз. Полиция департаментінің хабарлауынша сараптама тағайындалып, тексеру жұмыстары басталған. Алматының Әл-Фараби даңғылы мен Гагарин көшесінің қиылысында жан түршігерлік жол апаты болды. Әлеуметтік желіде тараған бейне жазбадан жеңіл көліктің жан жаққа шашылып, өртеніп жатқан анық көрінеді. Полиция дерегінше, бұл оқиғаға жүргізушінің автомобильді басқара алмай қалуы себеп болған. Соның салдарынан көлік жол жиегіндегі жарнама бағанына соғылып, соққы салдарынан қақ бөлініп, бір бөлігі өртеніп кеткен. Ал көлік жүргізушісі түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Ақтөбеде 12 жастағы баланың мәйіті табылды. Болжам бойынша оны ит талаған. Енді жеткіншектің әжесі төрт аяқты мақұлықтың иесін жазалауды сұрап отыр. Ол сондай-ақ аудандағы қаңғыбас иттерге қатысты еш шара қолданбаған әкімдік өкілдеріне наразы. Өйткені олар қазір иттер мен мысықтарды ұстау туралы заңның қатаң екенін алға тартқан. Болған жайтта Ақтөбе облысының әкімдігі де назарға алыпты. Толығырақ әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Оқиға кеше Ақтөбе қаласындағы Есет Батыр тұрғын үй алабында болған. 12 жастағы баланың денесін құрылыс компаниясының күзетшісі тауып алып, полицияға хабар берген. Жас баланың көп қан жоғалту, бастың, дененің, қол мен аяқтың көптеген жарақаттары түріндегі зорлық пен өлу белгілері бар мәйітін табу дерегі бойынша қылмыстық істер келді. Алдын ала болжам бойынша өлімнің себебі жануардың түсеуінен болуы мүмкін деп болжап отырмыз. Бұған енді көптеген қазір сараптамалар тағайындалды, қылмыстық іс тергелуде. Айдың аманда немересінен айрылып қалған Рахима Балиева иттің есін жазалауды сұрап отыр. Бұдан бөлек иесіз қалған мақұлықтарды емін еркін көшеде жүргізіп қойған облыс басшылығына өкпесі қара қазандай. Менің немеремнің сондай зәуірменен қиналып, ешқандай көмек жоқ. Екі көзі жаудыреп, сондай қиындықпен өмірден қозғанына менің ішім қанжылап тұр. Адам баласының жаны ешқандай қадірсіз болып кетті. Иттің жаны қымбат болып кетті. Әкімдіктегілер болса, 2 наурызда жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң қабылданғанын, ал ол заң орындала бастау үшін иттер мен мысықтарды ұстау туралы актілер қажет екенін алға тартып отыр. Жергілікті бюджеттен бұл жұмыстарға 42 миллион теңге бөлініп те қойған. Енді иесі жануарларды аулауға тек 18 шілдеден бастап қана кірісе алатындарын айтады. Ал мына оқиғаны облыс әкімінің өзі бақылауына алыпты. Сот экспертизасы медициналық сот экспертиза белгіленіп, бұдан басқа гистология жағынанда сараптама белгіленіп жасалуда. Бұл енді әрине
10-15 күнге созылатын жұмыс шаруа. Облыс әкімі Ондасын Силуалы және департаментінің басшысы толығымен осы істі қолға алып, бақылауға алынды. Айта кетек, жақында ғана Ақтөбе қаласында 12 жастағы қызды бірнеше қаңғыбас ит талап тастаған болатын. Мұндай жағдайлардың жиілеп кетуіне байланысты журналистердің сұрағына жауап берген облыс әкімінің орынбасары, егер осы жұмысты атқаралмадың десе, қызметімнен кетуге әзірмін деді. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Ақтөбе. Жетсу ауданына қарасты Драгон Сити тұрғын үй кешеніндегі олқылықтар алдағы бір айдың көлемінде толықтай шешімін табады. Осылай деген мердігер компания өкілдері тұрғындардың шағымымен біздің арнаның түсірілімінен соң қызу жұмысты бастап кеткен. Одан бөлек балаларға арналған спорт және ойын алаңқайлары салынады. Еске сала кетейік, 8 сәуірде пәтер иелері тұрғын үй кешенінің сапасына шағымданып, наразылықтарын білдірген еді. Қатаң сынның астында қалған мердігер ұйым қазір қала құрылысын бақылау басқармасының қадағалауында. Сондай-ақ тапсырыс беруші қимыл қозғалысы шектеулі адамдарға ыңғайлы болу үшін пандустарды еңістерін өзгерту жұмыстарын бастауда. Ол пандустардың жанынан электр лифтін орнататын болады. Жауапты компания тұрғын үй кешенінің сапасына 2 жылға дейін кепілдік береді. Сондықтан қабырғалары қақырып, едендері жарылған пәтерлер мен дәліздер қайта жөнделеді. Сол гарантия бойынша, егерде управляющий компанияға пәтерлерін иелерінен заявление түсіп тұрса арыздар сапа бойынша, оны мердігер компания тегін жасап береді. Заказчиктердің келісімшартымен гарантиялық қандай замечаниелер бар, соның бәрін қазір орындап жатырмыз. Жалғастырамыз. Алматыда экономикалық бағытта білім беретін әйгілі Нархоз университеті қайта жаңғырып пайдалануға берілді. 60 жылдық тарихы бар оқу ордасының жаңаша кейпін көруге қала әкімі Ерболат Досаев арнайы келді. Заманауи ғимаратты аралаған мегаполис басшысы кампустың техникалық базасына оң бағасын берді. Толығырақ тілші тарқатады. Күрделі жөндеуге жабылып қайта ашылған Нархоз университетінің бүгінгі бейнесі осы. Ғимаратты жаңғырту жұмыстары былтыр басталған. Араға 11 ай салып, нысанның 30 мың шаршы метрі түгел түрленді. Жаңарған оқу ордасының салтанатты ашылуы Алматы әкімі Ерболат Досаевтың қатысуымен өтті. В 1963 жылы негізі қаланған университет сұр ескірген ғимараттан табиғи жарыққа толы заманауи кеңістікке айналған. Мегаполис басшысы соңғы үлгідегі зертханалармен тәулік бойы жұмыс істейтін кітапханамен университеттің техникалық базасымен танысты. Это здание Нархоза было построено в 1978 году. Ғимарат негізі 1978 жылы салынған. Содан бері университетте бұндай күрделі құрылыс жүрген емес. Сондықтан инвесторлар оқуға ыңғайлы болатын дүниенің бәрін жасауға тырысты. Енді студенттер мен ұстаздар білім алуға келіп қана қоймайды. Осы жерде бос уақытын тиімді өткізе алады. Олар үшін бар жағдайды жасадық. Жалпы нысанда барлығы 26-дан астам IT зертхана, 112 дәріс бөлмесімен Open Space форматында 115 жұмыс аймағы бар. Нысан дизайнына ерекше көңіл бөлінгені көрініп ақтыр. Ұлы тұлғалардың портреті бейнеленген қабырғалар бөлмелерді айрықша айшықтайды. Тағы бір ерекшелігі университет ішіндегі кітапханада мынадай телефонмен сөйлесетін арнайы кабиналар орнатылыпты. Өздеріңіз білесіздер, әдетте кітапханаларда қатты дыбыс шығарып сөйлесуге болмайды. Сондықтан дәл осындай орын қысылмай еркін сөйлеуге таптырмайтын жер. Сонымен қатар мұнда телефонды қуаттап алуға болады. Жалпы кітапхана 7 күн бойы 24 сағат жұмыс істейді. Құрылыс кезінде экологиялық технологиялар мен материалдар қолданылған екен. Энергия үнемдейтін шамдар да орнатылған. 30 мыңнан астам жасыл желек отырғызылыпты. Ал кіреберісте ғимаратпен таласып өсіп тұрған бұл талшын ағашы білім ордасының символына айналған. Наскен Еркін, Мирам Исабеков, Ялгунжан Ашимжанов, Алматы телеарнасы.
Референдум нәтижесі үкіметке жаңа міндеттер жүктейді. Енді сапалы жұмыс орындарын құру, халықтың табыс деңгейін, әлеуметтік және медициналық қызмет көрсету сапасын арттыру сынды мәселелер жедел әрі тиімді шешілуі керек. Нұр-Сұлтан қаласында референдумның қорытындысын талқылаған сарапшылар осындай пікір білдірді. Жиынға премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов, Аманат партиясының өкілдері мен қоғам белсенділері қатысты. Талқылау диалог алаңына жиналғандар референдум қорытындысы қоғамдық топтасудың жаңа деңгейін көрсетті деген ойды алға тартты. Қабылданған шешімнің өзі бүкіл қоғамның бәрінің басын біріктіруге мүмкіндік жасады деп айтсам да артық емес қой деп ойлаймын. Сондықтан осында мына қабылданған шешімдердің бәрі сөз жоқ, мына елдің сала сезіміне тікелей әсер тигізетіні де белгілі. Сондықтан оны халық қолдады, сондықтан халық бірге болды. Негізгі бір шешімге қабылданған шешім бұл президенттің қабылданған реформаларын халықтың қолдауы деп айтуымызға болады. Ал Дәуренбек Құсайыновтың айтуынша референдум демократиялық республика құруға, ашық қоғам мен әділетті ел жасақтауға бағытталған нақты қадам. Пікірінше президент ұсынған негізгі бағыт осы қоғамда қордаланған өзекті мәселелердің түйінін тарқатуға үлкен мүмкіндік. Әр азамат өзінің құқығын түсініп, өз қолынан бізге осы қоғамды ешкім жақсартпайтын, біз өзіміз жетілсек, өзіміз жаңағы қоғам үшін жан ашып қозғалсақ қана бізге мемлекет өзгеретіндігі және әр қоғам, әр азаматқа жұмыс істейтіндігіне көзім жетті. Соны көпшілігі де түсіне бастады деп ойлаймын. Менің ойымша біз ақырындап демократиялық қоғамға қадам басып келе жатқан сияқтымыз. Алматыда қалалық қоғамдық кеңестің жаңа құрамы жасақталып, өз қызметіне кірісіп кетті. Қазір онда 39 адам бар, оның 36-сы азаматтық қоғам өкілдері. Мегаполистің тыныс тіршілігін реттеуде кеңес мүшелері қандай жұмыстар атқарып жатыр, нендей жоспары бар? Осы сауалдарға жауап алу үшін студиямызға қоғамдық кеңестің мүшесі Барыс Жапаров мырзаны шақырған едік. Барыс Әлікенұлы, қош келдіңіз. Жалпы мамыр айында ғана кеңес құрамы жаңарды, жаңа мүшелерді тағайындадыңыздар. Не өзгерді? Біріншіден осы құралған қоғамдық кеңес, ол үшінші шақырылымдағы қоғамдық кеңес. Негізі 6 жылдық тарихы бар Алматы қаласында қоғамдық кеңестің. Енді биылғы жылғы жаңа құрам еліміздегі мұна жаңа өзгерістер болып жатқан уақытқа тұспа-тұс келіп отыр. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының ұсынған саяси, әлеуметтік, экономикалық салалардағы реформаларын іске асыру уақытысы келді. Оның үстіне мына референдум өткізу уақытысы да осы жаңа сайланған қоғамдық кеңестің бірінші ай қызметіне дәл келіп отыр. Сондықтан осы республикамызға маңызы бар, халық алдында, Қазақстан жұртшылығының алдында тұрған үлкен мәселелер, мақсаттар барлығы осы Алматы халқының, Алматы жұртшылығына да ортақ деген пікірдеміз. Сондықтан сол президенттің ұсынған реформаларын іске асыруға қоғамдық кеңес дайын деп айта аламыз. Қазіргі уақытта қала бойыншаға нендей мәселелерді көтеріп жүрсіздер, және ол түйткілдерді шешуде қандай жоспар құрып отырсыздар? Негізі Алматы қалалық қоғамдық кеңес осы қала жұртшылығын 2 миллионға жуық қала жұртшылығының солардың толғандыратын күнделікті кездесіп жүрген қиындықтары, мәселелері, қала мәселелері, ол енді қоғамдық кеңес өзгергенменен қаланың мәселелері тез арада өзгере қоймайды ғой. Сондықтан да бұрыннан да келе жатқан қаланың жаңа қоғамдық транспорт, экология, денсаулық сақтау, тәртіп сақтау, білім, жастар мәселелері деген сияқты барлық сол негізгі мәселелер біздің алдымызда тұр. Соған сәйкес жаңа қоғамдық кеңестің 5 комиссиясы құралды. Бұның бұрынғыдан өзгешелігі қазір мына мәслихат депутаттарыменен, солардың мәслихат комиссияларымен бірігіп отырып, мына қала әкімшілігі, мемлекеттік жергілікті басқару органдарының басшыларыменен бірігіп жұмыс істеуге сәйкес жаңа құрылым ұсынып отыр. Енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, референдум болып өтті. Ол референдумның дайындалуына да халық арасында үгіт насихат жұмыстарын жүргізуге де біздің қоғамдық кеңес түсіндіру жұмысына қатыстыңыздар ғой? Бәрінде қатыстық. Өз басым Аманат партиясының қалалық филиалының жанындағы штабтың басшысының орынбасарлық қызметін атқардым. Сондықтан да осы еліміздің жаңағы патриоттарымен бірге бәрімізде жаңа Қазақстан үшін дауыс беруге халықты шақырдық және мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз.
Жақсы, рахмет, Барыс Мырза. Еңбектеріңіз жана берсін, сіздерге сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге студияға қонаққа келген қалалық қоғамдық кеңестің мүшесі Барыс Шапаров болды. Қадірлі көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Алматыда пайдалануға берілген жаңа тұрғын үй кешені көптің көңілінен шықпады. Пандусы жоқ, қабырға сылақтары түсіп жатыр. Базыналы халық түйткілді шешуді талап етуде. Құрылыс жүргізген мердігер олқылықтарды жоя ма? Елімізде несие алатындар азайды. Банктердің қарыз беру капиталы соңғы айларда едәуір төмендеген. Бұл жағдай ел экономикасына қалай әсер етеді? Еліміздің 12 өңірінде СТС омикрон штамы анықталды. Мутацияланған вирус қауіпті ме? Қалай сақтанған жөн? Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысына қарасты Шамалған ауылының тұрғындары көптен бері қордаланып қалған шешімін табуға шенділер асықпаған мәселелерін жеткізді. Істелген істігілі естір құлақ таппадық деген Бұқараның базынасын әріптесім Мадина Оқастың дап қайтты. Суды мен сатып алға ақшам жоқ. Неше рет келді әкім. Жолды да қарады, суды да келді. 2019-да барған кезде бір жылдан кейін ақша бөлінеді деді. Оның да өзі жоқ бізде. 100 шақты жеке тұрғын үй орналасқан аумақтың хәлі мәз емес. Әуелгісі ауыз судың жоқтығы. 10 жыл уақыт ішінде жағдайы оңбаған шағын ауданның тұрғындары қазір шерлерін тау өзенінен тасып алады. Ал ыстық су туралы айтудың өзі артық. Бұл жерден адам да, мал да су ішеді. Тасып ішкен былай тұрсын, таза судың өзі арман болды деген халық қазір аурудан да аман емес. Сондай ақ апатты жағдайда аз болмайтын көрінеді. Апатты жағдай деп бекер айтып отырған жоқпыз. Су тасыймын деп тайып жығылған жеткіншектер бар мұнда. Қыс түссе мұз ойып өзенге жол салатын тұрғындар қашанғы қарайлай береміз деп наразы. Ішінде құрт бар, оң бәріміз ауырып жатырмыз. Бір жағынан су жоқ, газ мәселесі қымбат. Үйімізде газ жоқ, тарта алмаймыз. 500-600 мың қымбат газ бізде. Қаскелеңде 330 мың дейді. Бізде енді 600 мың, ең 570 мың екі есе болып тұр ғой. Мәселенің мәнін білмекке әкімдікке бардық. Су тарту үшін сметалық құжат дайын, жер рәсімделген, тиісінше 30 миллионға жуық қаражат та бөлінген. Сондағы көпті күткізгені мердігердің табылмауы ғана. Мемлекеттік сатып алу жүргізілсе, бірден су мәселесін шешемін дейді әкімнің өзі. Шамалған ауылдық округының суы 2024 жылы шешіледі, ал енді жаңағы аталған көше тұрғындарының суы осы жылдың ішінде шешіліп қалады деп отырмыз, бұйыртса. Енді аяғына дейін барама, келесі жылға дейін созылама, енді реттеледі деп отырмыз. Өткенде жиналыс болды, осы мектепте де, жаңағы мәдениет үйінде де, сол кезде де әкімшілік айтты, жолда салып береміз, суды да жөндеп береміз деді. Уәде бере береді. Әкімдер жұмыс істемейді. Жұмыс істеп жатқан жоқ. Іш қайсы? Құры уәдеммен. Бұл жұрт үшін жаңбырдың жаууы да мұң. Жолы батпаққа айналған тұрғындар ондай күндерде су тасуға да қауқарсыз. Жалпы Шамалған ауылының өзінде 120 көше бар десек, қазіргі таңда оның 35-іне ғана асфальт төселіпті. Асфальт қойып жайып береміз деп нақты жауап бере алмаймын. Өдеде айта алмаймын. Енді гравийдің жаңағы жай тас төгіп, сөйтіп тегістеп береміз. Әкім берген екіші жауап осы. Жол жөндеу басталса, әуелі ауыл ішіндегі 90-ға тарта көше кезекте тұр. Ал суға да жолға да жармаған бұлайғы жұрт тағы да құрғақ уәдеге қарық болмаса игі. Мадина Оқас, Дидар Исаев, Алматы телеарнасы. Ал Алматының Наурызбай ауданында 2 жыл бұрын салына бастаған қарғалы су тазарту станциясының құрылысы биыл аяқталмақ. Осылайша мұндағы 55 мың тұрғын тіршілік көзімен қамтамасыз етілмек. Әріптесім Оразай Нұртайдың сюжеті. Қандай санды енді болады әйтпесе, бірақ та енді су кішкене жетіп кіремейді. Гүлжахан Сауданбекова жаз келсе су тапшылығын көретіндердің бірі. Тұрғынның сөзіне сенсек, кейде тіршілік көзі күн ұзаққа жоғалып, ауыз суды дүкеннен бөшкеліп тасыған кездер де болыпты. Қазір мына июль айында ыстықтаған кезде салады, сонда тамшылап тұрады. Анау палас бірдім, анау көршілердің үйін апарып жуатын. Мына үйді салғанда қызым, ана қағаз алады ғой, қағаз алған кезде рұқсат бермейміз деді, ескі құбыр деді. Сонда естідім. Ескі құбыр екен.
Жұрттың сөзінше ауызсудың үздіксіз ағып тұрмауына ескі құбыр себеп болып отыр. Ал жергілікті әкімдік өкілі бұл мәселені шешу үшін жаңа желілердің салынып жатқанын айтты. Қарғалы су тазарту станциясы арқылы Наурызбай ауданындағы бірқатар шағын аудандар тіршілік көзімен қамтамасыз етілмек. Левотау ұлттық паркінің жеріне кіріп 600 метр труба салуымыз керек. Сол себептен министрлікпен келісімшарттар жаңа оның ішінде қызыл кітапқа енген ағаштардың сорттары болу себебінен келісімшарттар кішкене уақыт созылып жатыр. Аталған жұмыстар жоспарға сәйкес жылдың аяғына толық аяқталып іске қосылатын болады. Әкімдік өкілінің айтуынша құрылыс жұмыстарының 70% аяқталған. Айта кетсек, станцияның құрылысы 2020 жылдың мамыр айында басталған. Су станциясының ішіндегі негізгі құрылғылардың барлығы өзінің тиісті орнына орныққан. Мәселен, мына құбыр арқылы өзен суы арғы жаққа түсіп, ол жерден сүзгіден өтіп, халық таза ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Оразай Нұртай, жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы. Шымкент қаласындағы балабақша басшылары 46 миллион теңгеге жуық ақша жымқырды деген күдік келінді. Оларға мектепке дейінгі білім беруді жан басына қаржыландыруға қарастырылған қаражатты ұрлады деген айып тағылуда. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі мәлім етті. Күдіктілерге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Балабақша басшылары 2019-21 жылдар аралығында балалардың қатысу есебіне жалған мәліметтер енгізіп, мектепке дейінгі білім беруді жан басына шаққандағы қаржыландырудың балапан бағдарламасы бойынша қарастырылған жалпы сомасы 45,7 миллион теңге бюджет қаражатын заңсыз жымқырған деген күдікке ілінді. Елімізде банктерден несие алатындар азайған. Ранкинг кезеттің статистикасына сүйенсек, екінші деңгейлі банктердің қарыз беру капиталы 127 миллиард теңгеге, яғни 0,6%-ға төмендеген. Сәйкесінше банкке депозит салып сақтайтын азаматтардың қатары да 2%-ға бәсеңдепті. Мамыр айының көрсеткіштері бойынша жеке тұлғалардың салымы 12 триллионнан асқан. Бірақ бұл соңғы 2 аймен салыстырғанда 280 миллиард теңгеге аз. Жалпы бұл процестер еліміздің экономикасына қалай әсер етеді? Тақырып төңірегінде дәл қазір қаржыгер Жалғасбек Ақболатпен әңгімелесіп пікірін білсек. Шымкенттен тікелей қосылуға дайын екен. Жалғасбек мырза, қайырлы кеш. Халқымыз несие алуды азайтып жатыр екен. Бұған не әсер ету мүмкін? Жалпы базалық мөлшерлеменің көтерілуі себеп болуы мүмкін бе? Жалпы бұл үрдіс экономикамызға тиімді ме, әлде тиімсіз бе? Кешірім, рахмет сұрақтарыңызға. Жалпы бұл үрдістің негізгі әсер етуші факторлардың бірі бұл Ресей мен Украинаның арасында болған жағдай. Жалпы динамиканы қарайтын болсақ, қаңтар айынан төмен қарай, яғни қаңтар мен сәуір айларында динамика төмен түскен, яғни барлығы бір тенденцияны сақтай отырып төмен қарай кеткен. Сол себепті бұл жерде бір айтарлықтай ең негізгі бір факторлардың бірі ол Ресей мен Украинаның арасында болған жағдайлар, әрине кей моменттерде оның қаңтар оқиғасымен байланыстырып жатады. Сол себепті көптеген банктер өздерін тәуекелін жалпы төмендету барысында агрессивті жалпы сондай бір сенімді түрде несие беруге жалпы тартынжақтаған болады. Бұл нәрсені ескерген жөн. Жалпы мемлекет ретінде қарайтын болсақ, біздегі азаматтарымыздың несиесі барынша мелінше аз болғаны дұрыс. Өйткені әрине біз көбінесе банк секторы дамыды, банк секторы жақсы жұмыс жасайды дейтін бір статистикаға сүйенбеу керекпіз. Бұл жерде ең біздің басты назар аударатын нәрсе ол біздің халқымыздың бақуаттылығы жайында, яғни олардың бай болуы, бай қуатты болуы біз үшін өте маңызды болу керек. Жалпы қаржының заңдылықтарына сүйенетін болсақ, егер де азаматтардың несиелері көп болған сайын, оның бай қуаттылық, яғни бай қуатты болуына деген ықтималдық төмендей түседі. Сол себепті мемлекеттік деңгейде ол бізге тиімсіз. Жақсы, сондай-ақ жеке тұлғалардың депозитке ақша салуы да төмендепті. Бұл неліктен? Жалпы халықтың банкке деген сенімінің жоғалғаны ма, әлде халықтың табысы азайды деген сөз бе? Я өте орынды сұрақ. Бұл жерде неге өйткені менің өзіме де жекелей көптеген адамдар шыққан болатын бұл мәселеге қатысты. Әрине бұл мәселе көбінесе сол Ресей мен Украинаның арасында болған жағдайлар болды. Яғни алғашқы 24 ақпан күні соғыс басталған кезде бүкіл әлем дүрлікті. Оның ішінде Қазақстан да бар. Және де біз білеміз, бүкіл санкциялар жарияланған кезде Ресейдің жалпы рубльге қатысты бағамы өте қатты түсіп кетті. Яғни
Ресей рубльде, Қазақстан теңгесінде, әлемдік нарықта долларға қатысты бағамы өте қатты өсіп кетті. 520 теңгеге дейін көтерілді. Тіпті Airbus пункттерінде одан да қымбаттады. Және де азаматтардың арасында үлкен ажиотаж пайда бола бастады. Ажиотаж ол қандай? Яғни біз өзіміздің сақтап отқан теңгеміздің құнын жоғалтып аламыз ба деген секілді. Және осы сәттен бастап көбінесе азаматтарымыздың басым көпшілігі депозитіндегі шоттарынан теңгені шығарып алып, долларға айырбастаған болатын. Яғни бұл тенденцияны біз жоққа шығара алмаймыз. Және негізгі бір депозиттегі сумалардың азаюына түрткі болған жағдай осы деп айтар едім. Бұл жерде теңгеге деген сенімсіздік. Біз енді айта алмаймыз, халықтың жағдайы нашарлап қалды деп. Бұл жақта көп жағдайда бұл біздің теңгемізге деген сенімсіздіктің белгісі. Теңге ол мыңға дейін барады деді ғой. Бірақ сондай ажиотаж туындады ғой. Тіпті WhatsApp чаттардың өзінен таралып кетті да. Вот теңге, в общем, Қазақстан дефолтқа ұшырайды деген секілді. Сол себепті бұл біздің көбірек мемлекетімізге, теңгемізге дейтін сенімсіздіктің белгісі. Жақсы, рахмет, Жалғасбек мырза. Уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, бізбен байланысқа шығып пікір бөліскен қаржыгер Жалғасбек Ақболат болатын. Біз әрі қарай хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде коронавирустың стелс омикрон штамы анықталды. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Ведомство сәуір мамыр айларында ПТР скрининг жүргізген. Нәтижесінде COVID-19 инфекциясының әртүрлі штамының айналымы тіркелген. Дәлірек айтқанда, барлық аймақта омикронның үлгісі 98%-дан жоғары болса, 12 өңірде стелс омикрон анықталған. Оның үлесі 36.7%-ға жеткен. ПТР скринингінің нәтижесін растау үшін мамандар толық геномды секвенирлеу жасап, стелс омикрон штамының айналымы нақты 93.8% деп белгіледі. Сондықтан министрлік коронавирус инфекциясына қарсы уақытылы екпе алып, ревакциналаудан өтуге кеңес береді. Елордадағы әуежай жұмысшыларының шағымына қатысты арнайы комиссия құрылды. Ол туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің активтерді басқару департаменті басшысының орынбасары Гүлмира Абдірәсілова мәлімдеді. Айта кетейік, Нұр-Сұлтанда әуежай қызметкерлері жұмыс жағдайына, жалақыларының аздығын айтып, бұқаралық ақпарат құралдарына шағымданған болатын. О возмущении работников аэропорта. Әуежай қызметкерлерінің шағымын жан-жақты толық әрі объективті тексеру мақсатында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің бұйрығымен арнайы комиссия құрылды. Комиссия елордалық әуежай қызметкерлерінің арызында көрсетілген мәселелерді жіті тексерді. Тексеріс қорытындысы бойынша арнайы шаралар мен тиісті шешімдер қабылданатын болды. Қазақстанда ішкі туризм деңгейі рекордтық көрсеткішке жетті. Бұл туралы мәдениет және спорт министрлігі мәлімдеді. Статистикаға сүйенсек, былтыр еліміздің ең көрікті жерлері мен демалыс орындарына ағылған туристер саны 7 миллионға жеткен. Ал биыл шетелдік азаматтар тарапынан ішкі туризмге сұраныс бар ма? Мамандар қандай болжам жасап отыр? Бұл туралы білу үшін студиямызға Алматы қаласының туристік ақпараттық орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Бауыржан Пазылхайыр мырзаны шақырған едік. Бауыржан мырза, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Айтыңызшы, жалпы пандемия кезінде ішкі туризмнің жағдайы қандай болды? Сұраныс болды ма ол кезде? Әрине, пандемия туризм саласына өте қатты кері әсерін тигізді. Бірақ соған қарамастан ішкі туризм дамай бастады. Бұл, яғни осы жергілікті туризм саласының жеке кәсіпкерлерге, қонақүйлерге, мейрамханаларға бір оң серпіліс берді. Бұл дегеніміз, яғни олар қосымша жұмыс орындарын аша білді. Сонымен қатар қазақстандық туристер өзіміздің жерімізді аралап, мысалға Алматы қаласында көптеген жаңа дестинациялар ашыла бастады. Бұл да, яғни осы инфрақұрылымның дамуына алып келді. Жақсы, ал биыл ішкі туризмді қалай жоспарлап отырсыздар? Қазіргі жағдайына тоқтала кетсеңіз. Мысалы, жоспар бойынша Алматы қаласына жылдың соңына дейін 1,2 миллион турист келет деп жоспарлануда. Мысалы, 2022 жылдың 1-ші 90-ында орналастыру орындарымен 322 мың адамға қызмет көрсетілді. Бұл 2021 жылдың сол кезеңімен салыстырғанда 35%-ға жоғары. Бұл, яғни осы пандемияға дейінгі көрсеткіштерге қайтадан осы 22-ші жылы, 23-ші жылдары қайтадан осы көрсеткіштерге қайтып келеміз. Жақсы, енді қысқы туризм статистикасына тоқталсақ. Былтыр қысқы демалыс орындарына қанша туризм келді, биыл қаншауы келеді деп күтіліп отыр?
2021 жылдың қазаны мен 2022 жылдың наурыз айлары аралығында 700 мың турист қамтылды. Осы қысқы туризммен өздеріңіз білетіндей, осы тау шаңғысы туристерін арасында үлкен сұранысқа ие. Ол локацияларды атап кететін болсақ, Шымбұлақ, Ойқарағай курорттары, сонымен қатар Медеу спорт кешені, Іле-Алатау ұлттық паркі, осы дестинацияларға туристер көп барады. Жергілікті, сонымен қатар сырттан келуші туристер. Жақсы. Осы туризмнен түсетін қаражат қала бюджетінің қанша пайызын құрайды? Енді бұл жерде тікелей және жанама деп қарастырып кетуге болады. Мысалы, 2021 жылы орналастыру орындары 27 миллиардтай теңге сомаға қызмет көрсетті. Сонымен қатар тамақтандыру, әуе, теміржол кеңістігімен көптеген қызметтер көрсетілді. Бұл, яғни, біз жанама деп те атап кетуімізге болады. Олар салық түрінде мемлекет, сонымен қатар қала бюджетіне түсіп жатады. Жақсы, рахмет, Бауыржан Мырза. Марында ақпар бөліскеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Елімізде туризм саласы дами берсін. Рахмет. Қадірлі көрермен, еске сала кетейін, бізге студияға қонаққа келген Алматы қаласының туристік ақпараттық орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Бауыржан Пазыл Хайыр Мырза болды. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда Ресейден әкелінетін астық сұр схемаларда жиі қолданылған. Ол туралы мемлекеттік кірістер комитеті төрағасының орынбасары Қайрат Миятов мәлімдеді. Сөзінше, көрші елде астықтың құны әлде қайда төмен. Сол себепті қазақстандық экспорттаушылар Ресейден бидай сатып алуға тырысады. Осындай тәуекелдерді болдырмау үшін мемлекеттік кірістер комитеті Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, қосылған құн салығын жеңілдікпен қайтару бойынша пилоттық жобаны іске асыруда. Экспорттаушыларға қосылған құн салығын қайтару тексерусіз және айыппұл санкцияларын қолданбай жүргізілетін болады. Заң жүзінде мұндай мүмкіндік қарастырылған. 2019-2021 жылдар аралығында біз астық экспорттаушыларға 127 миллиард теңге көлемінде қосылған құн салығын қайтардық. Жобаға астық нарығында қызмет ететін 20 салық төлеуші, оның ішінде 7 экспорттаушы және астық өнімдерін өндіретін 13 тікелей жеткізуші қатысады. Құрметті көрермен, бөлісер қызықты ақпар болса, редакциямыздың 275-2048 нөміріне хабарласыңыздар. Сондай ақ 777-046-3333 WhatsApp желісі де іске қосулар. Қадірлі көрермен, осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмәм. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.